Қордайда жаппай төбелес басталып жатқан кезде көлік алып нағашыларына сүйінш сұрайын деп із-түссіз жоғалып кеткен Мұрат Масанов әлі табылмады. 11 күннен бері 20 жастағы азаматты туған туыстары мен достары полиция іздестіріп жатыр. Әзірге ешқандай нақты ақпарат жоқ. Мырзахан Масановтың айтуынша, Қордайда қайғылы оқиға болған күні қуанышы қойнына сыймаған баласы ағаларына барып білем депті. Дәл сол уақытта әлеуметтік желілерде қақтығыс туралы ақпарат тарап жатқан естіген әкесі кейін барарсың деп тоқтатып қойған. Арада біршама уақыт өткен соң ұлының үйде жоқ екенін байқайды. Жалғызынан хат хабар ала алмай қабырғасы қайысып отырған әке күн өткен сайын күдік күшейіп, уайым еселеніп жатыр дейді. Үміт үзгім келмейді деген азамат баласы жайлы сөйлей бастаса көзіне жас тұнады. Мырзахан мардымды жауап бере алмай отырған құзырлы органдарды да жазғырады. Ал күні кеше мамандар Мырзахан Масановты от қоранған сауда орталығынан табылған мәйітті тануға шақырыпты. Бірақ көруге жүрегім дауаламады дейді ол. Мамандар сараптағы жұмыстарын жүргізу үшін Мұраттың әкесінен қан алған. Нәтижесі бір айдың ішінде дайын болады. Іздеп тап беру ғой. Адамдар бар дейді, қамалып жатқан тағы білмеймін ғой соны. Тауып берсе екен деп отырмын ғой енді. Сол ғана емін. Соны күтіп отырмын.